Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте нәзік, дәмді творожный пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріп, менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен електен өткізілген ұнымызға тоңазытқыштан шыққан сары майымызды саламыз. Үй температурасында тұрған қатты еріп кеткен май болмайды. Бір шай қас қопсытқышымызды салып араластырып аламыз да. Енді осы майды да осылай қолмен мұжа отыра үгілмелі қамыр жасаймыз. Міне осындай үгілмелі қамыр болады. Енді қантымыздың үстіне бір жұмыртқа салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Енді осы сұйықтығымызды үгілмелі қамырдың үстіне құйып, қамыр илейміз. Барлық қажетті заттарды описание бөліміне жазып қоятын боламын. Түсінбеген жерлеріңіз болса, комментарийға жазып, сұрап отырсаңыздар болады. Міндетті түрде жауап беретін боламын. Міне осындай бізде қолға жабыспайтын нәзік қамыр болады. Енді осыны 24 диаметрлік формамыздың астына пергамент немесе фольганы төсеп, қамырымызды жайғастырып алатын боламыз. Видеода көрсетілгендей барлық шетін теп-тегіс етіп, және де бортиктарын да жасап, тегістеп аламыз. Жұмыртқаның көлеміне байланысты қамырларыңыз кішкене қолға жабысып жатса, онда холодильникке салып алсаңыздар болады, және де 72,5% майды қолданасыздар. Енді салмасына осындай менде үйдің творогы, осыған қантымызды саламыз. 2 ас қасық қаймақ саламыз. Және бір жұмыртқамыз саламыз. Қалауларыңызша ванильный сахар салуға болады. Бастапқы кезекте осылай кішкене араластырып аламыз да, блендердің көмегімен езіп алатын боламыз. Егер сіздерде блендер болмаса, онда миксерлеп алсаңыздар да болады. Менде сулы творог болғаннан кейін қаймағын онша көп қоспадым. Міне осындай масса болады. Енді осыны дайындап қойған қамырымыздың үстінен салып, тегістеп аламыз. Осы уақытта алдын ала 170-180 градуста пештеріңізді қыздырып қоясыздар. Қызған пеште 40-45 минут аралығында пісіріп алатын боламыз. Және де үстіне түрлі жидектермен сәндесеңіздер болады. Міне осылай пісіп шықты. Толық суғаннан кейін барып қана формасынан шешіп, 1-2 сағатқа тоңазытқышқа салып қойыңыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Сіздермен болған Ақбота, назарларыңызға рахмет.